шұғыл ақпарат алматыда көшкін жүріп қарасында қалған екінші адамның денесі табылды қаза тапқан франция азаматы қазір оқиға орнында құтқарушылар тергеу тобын күтіп отыр бұл туралы алматы қалалық төтенше жағдайлар департаменті хабарлады соңғы мәліметтер бойынша алты адам тауға шығып сырғанаған бұл қар көшкініне себеп болса керек олардың бесеуі франция азаматы болса біреуі қазақстандық барлығы да сноубордшылар екен бұған дейін құтқарушылар қарасында қалғандардың біреуін шығарып алған еді ол дін аман болып шықты